Ял дипломатиялық миссиялардың өкілдері мен шетелдік қонақтар биылғы жолдаудың басым бағыттары негізінен Бұқара халық үшін жасалған дейді. Ең бастысы жолдауда халықтың мүдделері мен талаптары ескерілген. Шетелдік сарапшылардың пікірінше жолдауда дамыған мемлекет пен білікті қоғамды қайта құруға батыл қадам жасалып отыр. Жолдауда көрсетілген шаралар шынымен батыл екенін көріп отырмыз. Кезектен тыс президенттік сайлау туралы шешімі де халыққа үлкен серпіліс берді. Барша азаматтар Қазақстан президентінің саяси әлеуметтік реформаларын қолдайтынына мен кәміл сенемін. Қазақстан үкіметі инвестицияларды тартуға молынан мүмкіндік жасайды. Ол үшін қолайлы тетіктер құрып, салық заңнамасын жеңілдетуді көздейді. Әрине, шетелдік инвестиция өсудің маңызды бөлігі екені рас. Ал халықтың жұмыс орындарын құруға деген сұранысын қанағаттандыру үшін өсім қажет. Келер жылы 100 мыңдай жас жұмыспен қамтылатыны туралы айтылды. Бұл өте дұрыс шешім.